Мынандай бисер тоқып жатырмық. Мен тоқып бердім Нурикамалға. Аш. Қара. Күшті, иә. Мойынға тағатын үлкен моншақтардан тоқып бердім. Мына үлкен моншақтарды Нурикамал менсінбей жүрген ғой, онша емес деп. Мына бисерлермен неғып жүрген. Үлкен моншақтарды берші, мен тоқып берейін деп. Мынаны қараса, жерге қойшы. Какая красота! Кілемге қойып, ана сары сызықтармен онша емес қойып, мойныңа тақшы. Ё-моё. Мен тағам. Пожалуйста. Күшті, иә? Қандай күшті. Үздің ба? Адамның еңбегін. Ана анан шығып кетті ма? Тақ енді өзі мына үстінде де төгіліп жатыр. Құдай-ай, құдай-ай, құдай-ай. Осындай кезде не істесем екен деген өлеңді айту керек. Не істесем екен, кешірсем бе екен, кешпесем бе екен. Күшті. Біз осындай тар кладовканың ішінде отырмық. Бұл Нурикамалдың бөлмесі, сол отырмын, амал жоқ, сыймай. Қолына мынандай не тігіп бердім мен. Бердім. Істеп бердім моншақ. Бұл таза бисерден. Таза бисер. Таза оригинал итальянский бисер десең. Маған мынау ұнап отыр. Нурикамал тақпаса, өзім тағып Как аламын. будто Шанельдің бисері салсам. Иә. Шанель ма, Дольче Габбана ма. Саған ұнамаса, өзім тағып аламын. Дольче Габбана деген. Күшті. Мына шашылғандардың бәрін қайтадан теріп жатыр. Бүгін бала ұйықтап жатқанда, үйде ешкім жоқ кезде бисер тоқып беремін деп айтқанмын ғой Нурикамалға. Соны тоқып отырмын мен, сөзімде тұрып. Осы кезде де мен тоқып отырмын. Ей, апа, сабақ қайда? Әлі ветрянка шығып кетті. Кетті ғой. Ей, денемде бар ғой. Денеңде әлі бар ма? Қазір доктор келеді. Доктор. Көреді. Істеп берші, бұл менің моншағымды істеп Жазылған берші, дәсі. шашқан моншағымды. Ойбай. Адам кішкене көмектесу керек қой. Ей, неге салып отырсың? Мен бисер салып отырмын, кітей бисерлерді салып отырмын. Мынау, если что, бризоль. Мынау бризоль деймін. Ютубтан көрген рецепт бойынша мынау бризоль. Мынандай да бризоль тамақ бола ма? Ойбай, не бере? Сонымен жыным келіп кетті. Ар жағын котлет қылып жатырмын, қазір көрсетемін. Көрсетемін болғанда әлі дайын емес қазір. Пісіремін, сосын көрсетемін. Бір нәрсе пісіретін болсаң, осы ғой. Көпіріп жатыр ғой. Еще мына жақта Нурикамал бір нәрсе істейін деп жатыр, қазір печенье істейді, қазір көреміз. Келдім. Мына кісі печенье істейін деп жатыр. Қамырың қайда енді? А? Қамырың қайда? Енді ешқашан бризоль істемеймін деп котлет қылып жібергенсің ғой ары қарай. И мына жақта гарнирға пюре, картошка асып жатырмын. И мына кісі де енді печенье істемеймін бұл рецептімен деп мынандай печенье істеп жатыр. Қатып қалған қамыр. Мынандай форманы, если что, керек болса, айтыңдар, заказ беріңдер. Нурикамал осындай форманы жақсы істейді. Оп-оңай. Өстіп қасықпен тастайсың да, қолындағымен итеріп жібересің. Болды. Мына жерді жинауды айтса, иә, Нурикамал. Яй! Мына жерді кім жинайды? Еще мен қазір көшеге шығам, май, май болып шығайын деп тұрмын ше. Короче, мен постоянно үйде көбіне тәтті-пәтті бір нәрселер пісіремін да, андай ерекше тамақтар. Бифштекс, бифстроганов, котлет, сондай нәрселер пісіремін да. И сол пісіріп жатқан кезде айтамын ғой, мына жер жайрап кетеді ғой, и мынаның үсті жайрап кетеді, сол кезде айтамын. Бүгіннен кейін бұндай тамақ істемеймін, енді ештеңе істемеймін деймін да, ертеңіне тағы бір нәрсе істеп отырамын ғой. Е, мына ыдыстарды жуатын адам болса, мына ыдыстардың бәрін жуатын. Жуайын деп жатсың ба? Мә, мә, мә. Ойбай. Мә, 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 мә. Ай, мынау да ма. Қазан таза, құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Мына бризолімді өзім жеп қоям енді, амал жоқ. Не бәле дейді, бұл бәле емес, бұл тамақ. Ура, мен отырмын мына жерде, Нұрикамал ыдыс жуып тұр. Құдайға шүкір. Бүйтіп ойлайтын едім, Нұрикамал, сендерге де айтатын едім ғой. Мен қашан мама шай дайын, тамақ дайын, шай ішіңіз, тамақ ішіңіз деп айтады деп ойлайтын едім ғой, иә. Құдайға шүкір, отырмын мына жақта, Нұрикамал ыдыс жуып жатыр. Жатқа ыдысты жуып жатыр ғой. Котлетім пісіп жатыр. Нұрикамалдың аяғы сөйтіп тұрады баяғы неше жасынан бастап. Неше жасынан бастап сөйтіп тұрады аяғы. Ыдыс жуғанбыз жасынан бастап қой. Ыдыс жуған жасымнан бастап, как будто постоянно ыдыс жуатын сияқты. Енді 6 жас, 5 жасында жуып отырсың. Тамақ ішіп тұрғанда да өйстіп тұрамын. Тамақ ішіп тұрғанда да сөйтіп тұратын, иә. Тұрып тұратын едің ғой, отыр десе отырмай, аяғын сөйтіп қойып. Иә. Мен өзімнің Любовь. Любовымды ішіп отырмын, Ақнұр қатық. Мен де. Ақнұр болсын или басқа болсын, әйтеуір қатық жақсы көремін мен, үйден қатық арылмайды. Қатықсыз не могу, не можу, не можу, не можу жить қатықсыз. Нардан келіп бүгін қатық алу керек екен. Түбінде қалған қатыққа қант қосып ішіп жатырмын. Қант қосып ішесіздер ма сіздер? Мен ішпеймін. Нұрикамалдың сол бір жері ұқсамай қалған ғой маған. Мен қатыққа, сүт көжеге қант қосып ішемін ғой. Нұрикамал, в общем, шайға қант қосып ішемін. И Нұрикамал дым қант қоспай ішеді, қалай екен қайдам. Қантсыз да дәмді. Так, мен котлетімді көрейін деп жатқан. Менің пісіріп жатқанымды көрсем, татам пісіріп жатқанын көрсем қазір. Да-дам! Менікін көрсе, шок болады шығар. Татанікін көрейік ау. Тата дегеніміз Нұрикамал, айтпақшы, халқым. Мына жерден ақ көрініп тұр ғой, ә? Формаларын қарасай, ойбай, бұндай формаларды әлі ешқандай завод шығармаған. Тек Нұрикамал деген ғана шығарған. Күні бойы тұрсын, неше ыдыс жудың, соны айтшы маған. Енді жуған ыдыстарың қақта, соны айтып жіберші. А, орнына қой. Әкеп берді папа мен мама. Короче, осындай заты бар. Вот видесің ғой, короче, алмазный мозаика, вот сурет мынандай, мынау куры біртүрлі екен бар. Короче, не ғой, класстағыларға арналған екен. Сосын тағы осындай бисер әкеп берді. Найс. Нұрикамалға мен мынандай зат әкеліп бергенмін. Аты не бұның? Алмазный мозаика. Алмазный мозаика. Несін алып қойды мынау? Тиме. Осындай сурет құрастыруың керексің ба? Мынау ұстап қалады қазір бала. И Тағы қандай цветтер бар? Вот, короче, эй, давай. Кетші бар. Вот мынандай цветтер бар. Сосын бұны бір ақ рет құрастырасың да алып тастайсың, болды ма? Иә, сосын мынандай бар. Несі Типа бұл? іліп қоясың да. Рамка. Рамкасы ма? Мгм. Өзіңнің бөлмеңе осы жерге кладовка келіп қоясың ғой, иә? Соның көрмедіне бағана айтып кетіңізші. Көре қояйын деп едік. Мынау. Бәрі қызыл цвет қой, ерекше цвет жоқ па, не? Басқа әртүрлі цвет жоқ па, не? Сары бар ғой. Сары, қызыл, ақ болды ма? Қызыл емес, мынау. Мынау қызыл, мынау ақ, мынау сары, мынау розовый, мынау розовыйдың өте ашығы. А, не ма? Басқа цвет, басқаша цветтер, жасыл нелер жоқ, иә? Ана бисерін алып берші, бағанағы цветтері әдемі ме екен, ұнады ма? Мгм. Ананы мен до конца істемеген. Мынау не мынау? Осындай Алдында да көп бисер әкеліп беріп едім, бүгін тағы бисер әкеліп бердім. Бұның жилкасы бар екен, иә? Жилка. А? Иә. Бұдан не істеп үлгердің уже? А, бір сақина істеп қойыпсың ғой, ана мына сақинаны істеп қойыпты. Так, тоқта. Пила. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14 цвет бар екен. А? Ештеңе. Мына цветтер ұнады ма өзіңе? Мгм. 14 түрлі цвет бар. Маған қай цвет ұнайтынын айтайын ба? Мама, маған көмектесіңізші. Не ол? Жинау ма? Иә. Так, маған мына цвет, электросиний цвет ұнайды, мынау ұнайды. Так, маған мынау ұнайды, мынау ұнайды, мынау болды, ақ сосын. Ал менің қызымның заттары осындай кілең. Ей, мынау шашады ғой, құдай ай. Аузы жабық шығар. Түстері араласып кетеді сосын анаусы. А, мен қызымның заттары немен ойнайды? Бисер, жилка, моншақ, қайшы, скотч, фломастер, сосын не, сосын не, Нурика ма? Наклейка. Наклейка, сондай заттармен ойнайды. Мына жігіт не істеп жатыр? Сабақ оқы, сабақ оқы деп неше рет айттым мен. Бісміллә, бісміллә, бісміллә. Не қылыпсың сен? Аяғың ауырып.